Қазатом Энергосып Каустик акционерлік қоғамының 40% пакетін акциясын сататын жариялады. Ұлттық компанияның баспасөз қызметі осылай хабарлады. Алғашқы баға 3 миллиард 720 миллион 680 мың тенге деп белгіленген. Саудаға шығарылған кәсіпорын күйдіргіш содасын, сұйық хлор, тұз қышқылын, сонымен қатар технический гипоклорит натрийін шығарады. Зауыт өнімдері экономиканың мұнай, химия, медицина, тағам өнеркәсібі, түсті және қара металл салаларында қолданылатын айта кеткен жөн. Еншілес және тәуелді ұйымдарды жүзеге асыру бизнесті трансформациялау бағдарламасы аясында атқарылуда. Мақсат – бейіндемес активтерді шығару және компанияның әрекетін тікелей атом саласына бағыттау арқылы Қазатом өнеркәсіп акционерлік қоғамының құнын өсіру деп түсіндірді кәсіпорын өкілдері. Биыл әуе тасымалдаушылар үшін соңғы 5 жылдағы ең сәтті жыл болды. 11 айда 6 миллион 800 мың адам тасымалданып, табыс 260 миллиард тенгеден асып түсті деп хабарлайды Finprom.kz. Бұл 2016 жылдың қаңтар қарашасында әуе жолы арқылы тасымалдау көрсеткішінен 1,3 миллион адамға, немесе 22,2%-ға артық. Сөйтіп, қазақстандық әуе нарығына қатысушылар биылғы жылды позитивті жағдайда аяқтағалы отыр. 2017 жылы әуе тасымалы секторындағы белсенділік күрт өсім көрсетіп, жолаушылар тасымалы шекті деңгейге жеткен, сәйкесінше табыста еселенген. Интернет басылымының хабарлауынша, әуе саласындағы өсім белсенділігі халықаралық туристік тарықтағы Қазақстанға деген жоғары қызығушылықтың нәтижесі. Қытайдағы өнеркәсіп өндірісінің өсімі екінші ай қатарынан бәсеңдеп отыр. Қарашада Бейжің ауаны ластайтын әрекеттерді шектеп, бюджеттік шығындарды азайту шараларын қолға алған. Қарашада өнеркәсіп өндірісі айлық деңгейде 0,48%-ға өскен. Бұл қазандағы өсімнен 0,5%-ға артық. Ауылдық үй шаруашылығынан тыс белгіленген активтерге салынған инвестициялардың өсуі 5-ші ай қатарынан 7,2%-ға дейін төмендеген. 2017 жылдың 11 айында өткен жылдың қаңтар қазан ындағы өсім көрсеткішімен салыстырғанда өсім алғаш рет 7,3%-ды құраған. Негізі капиталға құйылған инвестицияның артуы құрылыс белсенділігін мұқият бақылау көрсеткіші. Экономистердің өсім 7,2%-ды құрайды деген болжамына сай келді. Халықаралық энергетикалық агенттігі 2017 жылы әлем бойынша мұнайға тәулігіне 97,8 миллион баррель сұраныс болжамын тәулігіне 0,2 миллион баррельге арттырды. Ұйымның желтоқсандағы баяндамасында осылай көрсетілген. Осы көрсеткіш бойынша 2018 жылдың болжамында тәулігіне 99,1 миллион баррель көлемінен тәулігіне 0,2 миллион баррельге дейін ұлғайтты. Сонымен қатар агенттік 2016 жылы мұнайға болған тәулігіне 96,3 миллион баррельге дейін сұранысты жоғарыға түзетіп, тәулігіне 0,2 миллион баррельге арттырды. Қазақстанның туристік әлекеті. Бүгінгі таңда сараптамалық қоғамдастық ішінде Қазақстанда туристік индустрияның бар не жоқтығын дөп басып айтатын ортақ пікір жоқ. Әзірге туризм елдің жалпы ішкі өнімін түзуде 1%-ға да жетпейді. Сондықтан да инвесторлар үшін тартымды емес. Он как бы считается еще невыгодным. Әзірге ол тиімсіз болып саналады. Тұйық шеңбер секілді. Инфрақұрылыммен турист болмағандықтан инвесторда қаржы құйғысы келмейді. Бірақ қимылдау қажет. Әрине, егер саяхатшы келсе, біз оған өнім беруге міндеттіміз. Ал өнімді не жақсы инвестор, не мемлекет бере алады. Хороший инвестор, либо государство. Бүгінгі таңда туризмді мемлекет қаржыландырады. Оның үстіне бұл сала Қазақстанды индустрияландырудың екінші 5 жылдығына енген жоқ. Алайда үкімет жобалық басқаруды дамыту мақсатында тиісті шараларды қолға алып жатыр. Туризм включен так называемый олимпийский транспорт. Туризм олимпиадалық жолға енгізілген. Бұл ел экономикасының алтыншы драйвері болып табылады. Бірақ біз бүгінгі таңда туризм жалпы ішкі өнімнің 1%-ын құрайды деген деректі алға тартамыз. Дегенмен 2025 жылға қарай бұл саланың жалпы ішкі өнімдегі үлесін 8%-ға жеткізуіміз қажет. Осы жоба аясында республикалық және аймақтық деңгейлерде ауқымды іс атқарылып жатыр. Елде Қазақстан Республикасының туризм саласын 2023 жылға дейін дамыту тұжырымдамасы әзірленген. Мұндағы мақсат жоғары тиімді, бәсекеге қабілетті, әлемдік туристік нарыққа кіріктірілген туризм саласын құру. Оған қоса белгілі географиялық мәселелердің оңтайлы шешімін табу міндеті тұр. Это наши
Жоғары мезгілдік фактор. Үлкен аумақ осының барлығын біз басымдыққа айналдыра білеуіміз қажет. Көптеген елдер мұның шешімін тапқан. Күрт континентальді климатпен, ара қашықтық алшақтығы Қазақстанға ғана тән қасиет емес. Бізде үздік әлемдік үлгілерге сүйене отырып, жүйелі әрі мақсатты түрде қимылды бастау мүмкіндігі бар. Сонда өзіміз айтып жүрген индустрияның негізін қалай аламыз? Оның сыртында біз өзімізді жер шарына аян етуге тиістіміз, кім екенімізді және не ұсына алатынымызды жеткізу керек. Қазақстанда қандай қызық бар, немесе ұлы дала елі несімен тартымды дегенді жер жаһанға жария етуіміз қажет. Қазір бұдан да белгілі бір пайда табуға болады. Біз құдды бір сырын ішіне бүккен құпия сыр сандық секілдіміз. Әлеуетті туристер үшін әлі құпиясы ашылмаған меймәлім бағытпыз. Әлем қазір жаңа бағыт іздеу үстінде. Бұл ретте Қазақстанның осы бір тың сұраныстың ордасы болуға мүмкіндігі бар. Болашағы зор, тағы бір танымал тренд эксперимент. Бейтс туризм. Бұл әдемі әсерге, адамның араласуына толы тың туризм. Қазақстанның ұлттық тағамдарын француз немесе Қытай кухнясы секілді тартымды ете алмай отырмыз. Әзірге ас мәзіріміз мәз емес. Яғни таңдау аз. Бірақ Қазақта ықылым заманнан қалыптасқан қонақ күту дәстүрі мен қонақ кәде секілді әдет ғұрыптың негізі бар. Айталық, адамның ата даңқына, абырой беделіне қарай мүшелеп табақ тартып, ас ұсыну өз алдына бір ғылым. Міне, осының барлығын біз туристке тиімді етіп ұсына аламыз. Қандай да бір ұлттық ойын түріне немесе ұлттық рәсім, жөн жоралғыға қатысу. Бұл жерде көрермен ретінде емес, оның қатысушысы болудың мәні басқа. Қатысушы болу трендін біз пайдалануымыз қажет. Өйткені біздің ұзыннан ұзақ созылып жатқан сайын даламызда қызығушылықты ұстап тұрудың оңайға соқпайтыны белгілі. Бұл жерде мәселе өзімізді қаншалықты тартымды етіп көрсете алатындығымызда болып отыр. Если мы не сможем. Сонымен қатар қолжетімділік мәселесін бір жақты етіп алуымыз қажет. Ол бірнеше параметрмен анықталады. Көліктің қолжетімділігі. Бізге туристер осында жеңіл қатынай алатын көптеген әуе және темір жол бағыттарын ашу керек. Баға қолжетімділігі. Туристік компаниялардың дерегінше бізде қызмет құны өте жоғары. Қызметке төлеген ақша Түркияға, Мысырға немесе Араб әмірліктеріне барып келген әлдеқайда арзан. Маман қолжетімділігі. Кім және қалай күтіп алады? Бұл жетістіктің 50%. Қонақжайлылық шекаралық бақылаудан бастап, қабақ шытпай қызмет көрсетуге дейінгі аралықта үзілмеуі қажет. Соңғысы саяси қолжетімділік. Есть такое понятие открытость. Туризмде ашықтық деген ұғым бар. Әлемдік рейтинг пен ғаламдық экономикалық форум бар. Қазақстан бүгінгі таңда 136 елдің арасында 81-ші позицияда тұр. Аталмыш көрсеткіш 14 өлшем бойынша анықталатынын ескерсек, бұл мақтанатын дерек емес. Кейбір позициялар бойынша біз жақсы нәтиже көрсетеміз. Айталық, денсаулық сақтау саласы бойынша біз алдыңғы оңдықтамыз. Ал ашықтыққа келер болсақ, біз жүзден әрекетіп қаламыз. Яғни, біздің ел әлі күнге дейін туристер үшін жабық болып табылады. Оның үстіне статистикалық мәліметтерге сүйенсе, қазақстандықтардың өзі шетелде демалғанды жөн санайды. Сыртта тынығатындардың салмағы басым. Әрине, бұл керісінше болу тиіс еді. Туризм саласы бойынша сауда теңгерімінде тепе-теңдік жоқ. Өткен жылы туристік баланс минус 109 миллион долларды құраған. Ал 2015 жылы бұл көрсеткіш минус 450 миллион доллар болған. Девальвациялық өзгерістер болмай тұрғанда, доллар аса қымбат емес кездің өзінде біздің азаматтарымыз ақшаларын шетелде жұмсауды жөн санайтын. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, өткен жылы Қазақстанға 6,5 миллион сәл артық турист келген. Ол кезде шетелге шыққан қазақстандықтардың саны 1,5 есеге артық болған. Ал ішкі туризм сыртқымен салыстырғанда анағұрлым аз. Сарапшылардың айтуынша, өз халқымыздың ішінде туризмді тартымды ету қажет. Бұған рухани жаңғыру мемлекеттік бағдарламасының қосатын үлесі қомақты болмақ. Біз шетелді қонақтардан бөлек өзіміздің азаматтарымыздың Қазақстан жайлы аз білетінін анықтадық. Тіпті өзінің тұрып жатқан жерінде не бар екенін білмейтіндерде болып шықты. Бұл үлкен мәселе. Күллі әлем бойынша ішкі және сыртқы туризмнің ара қатынасы шамамен 80-20, 70-30% төңірегінде. Яғни Америкадағы негізгі лекті американдықтар, Қытайда қытайлықтар құрайды. Бізде осыған ұмтылуымыз қажет. Кез келген елде туристік саланы дамытудың басты шарты ұсынылатын турлардың тартымдылығына мән беру болып табылады. Әсіресе, туристік бағдарлама мен қызмет құнының бағасы үлкен маңызға ие. Қазақстанға әлемдік ережелерді қабылдауға тура келеді. Оны айналып өтудің еш мәнісі жоқ. Түптеп келгенде бұдан ел экономикасы ғана ұтып қоймайды. Туризмнің мультипликативтік әсері бар.
ол 33 іргелес мамандықты қамтыйды. Мәселен, елімізге демалуға келген қонақ көлік және қоғамдық тамақтану қызметін тұтына, түрлі сыйлықтар мен кәдесыйларға қонақ үйлерге ақша жұмсайды. Ал олардың бәрінің артында түрлі жеткізуші мен тауар өндірушінің үлесі жатыр.